Қымбатты көрермендер, дәл қазір біздің студиямызға келіп жайғасқан мейманымызбен таныстыра отырайық. Акушер-гинеколог, медицина ғылымдарының кандидаты, жоғары дәрежелі дәрігер Жұпар Наханова ханым бүгін студиямызда қонақта. Рахмет. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Енді ана денсаулығы, ұлт саулығы деген сөз бар. Енді сіз көптеген науқастарды қабылдайсыз. Айтыңызшы, қыз келіншектер көп жағдайда қандай сырқат түрімен алдыңызға келіп жатады? Енді әйел баласының, қыздардың, қыз-келіншектердің аурулары өте көп. Соның ішінде мына бізге жиі алдымызға келетіні жатыр миомасы деген аурумен келеді. Аналық бездерінің кистасы дейміз. Болмаса жаңағы аналық бездерінің ісіктері деп жатамыз. Ол ісіктер өзі қатерлі, қатерсіз болып бөлінеді. Эндометриоз деген ауру бар. Бүгінгі күні кең таралған. Содан кейін жаңағы қабыну, жаңағы қынап жолының қабынуы, кальпит, эрозия шейки матки деп жатамыз. Міне осындай науқастармен көп келеді алдымызға. Қымбатты көрермендер, қазір біздің студиямыздағы құрметті қонағымызға қоятын сұрақтарыңыз болса 75-72-22 нөміріне хабарлассаңыздар болады. Жұпар ханым, енді ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде дейтін жақсы сөз бар ғой қазақта. Енді осы өзіңіз айтып отырған аурулардың алдын алуға болады ғой негізінде. Енді осы орайда қыз келіншектерге алдын ала профилактикалық қандай ем шаралар ұсынылады? Өте жақсы сұрақ қойдыңыз, Гүлнұр ханым. Бізде енді қыз балалардың негізі әйел болмай, қыз бала кезінен біз көңіл бөлуіміз керек. Осы кішкентай қыз балалардың өзінің суықтап қалмауына, одан кейін мына бойжеткен қыздарымыз көбіне жұқа киінеді, белінен киіп жүреді жоғары киімді, ашық-шашық киінеді. Міне осының барлығы тұрмысқа шыққаннан кейін ол өз кері әсерін береді. Өйткені суықтағаннан кейін бағана алдында айтып кеттім ғой, мына қабыну процестермен көп келеді деп. Осы қабыну процестері көп аурудың ең алдыңғы жаңағы бастамасы деп атауымызға болады. Қабыну ауруымен ауырғаннан кейін олар тұрмысқа шыққаннан кейін көтере алмай жүреді көбіне, бедеулік деп жатамыз ғой. Көбісі жаңағы бірнеше жыл қазір жастардың арасында тұрмысқа шығады да көп жыл көтере алмайтын қыз балалар өте көп. Міне бұның барлығы осы балалық шағында, болмаса жаңағы тұрмысқа шықпай тұрған кезіндегі жаңағы организмге болған сыртқы факторлардың әсерінен болған өзгерістер. Енді қазақта айтады ғой, ананың денсаулығы мықты болса, ұлттың денсаулығы мықты болады дейді. Біз енді осы қыз балаларымызды тұрмысқа шықпай тұрған кезінен, мен осы көбіне айтамын осы бұқаралық ақпарат құралдарынан. Қыз балада, ер жігітте тұрмыс құрмай тұрып, бірінші тексерілгендер дұрыс. Бірінші тексеріліп, содан кейін барып жаңағы жоспарлап баланы өмірге әкелген дұрыс. Өйткені қазір мынау жастардың арасында, жас босанушылардың арасында ВПР, жаңағы ауытқулар дейміз ғой, іштей ауытқулар болып жатады. Мысалы, жаңағы нәрестенің көзі дұрыс емес, жүрек ақауы бар, бүйрек ақауы бар, енді әртүрлі ақаулармен босанып жатады. Қазір ауылдық жердегі әйелдер мен қаладағы әйелдерді алатын болсақ, ауылдық жердегі әйелдердің денсаулығы төмендеу. Өйткені олар көбіне дәрігерге көріне алмайды. Дәрумендер ішпейді. Дәрумендерді дер кезінде ішпейді. Ал енді қаладағы қыз келіншектердің мүмкіндіктері көп. Олар дәрігерге барады, көрінеді, емделеді. Енді содан кейін олардың денсаулықтары да әлдеқайда ауылдық жердегілерге қарағанда жақсы болып келеді. Негізі ана мен бала денсаулығына бірден бір жауапты ер азаматтар-ау деп ойлап қоямыз кей уақытта. Расында да әлгіндегі баланы жоспарлаған уақытта ер азаматтың да денсаулығы сыр бермейтіндей мықты болу керек емес пе? Өте жақсы айттыңыз сіз. Негізі біздің жігіттеріміз осыны түсінбейді көбісі. Жалпы халқымызда да түсініспеушілік болып жатады. Қыз келіншектерден деп айтып жатады да. Көп күнәні қыз келіншектерге артып жатады. Бірақ
осы ер жігіттерімізден де кінә көп қазір. Бұрындар айтатын біз енді 20% ер жігіттен 80% қыздардан, қыз келіншектен дейтінбіз. Ал қазір енді ол 50-50%-ға ұласты. 50% еркектерде белсіздік бар, 50% қыз балаларда бедеулік бар. Міне осы белсіздік пен бедеулікте бұл жайдан жай болмайды, білесіздер. Бұның да ұзақ емделу керек. Ол енді өмірге дені сау бала келуіміз керек қой біздің. Біздің ұрпағымызды, біздің негізі басты мақсатымыз қазір енді халқымыздың жағдайы жақсы. Осы мен 20 жылғымен салыстырғанда енді көп жақсы ғой қазір. Барлық мүмкіндік жасалып отыр ғой халық үшін. Алдыңғы 30 мемлекеттің қатарына қосыламыз деп қазір халқымыз талпынып жатыр. Мынау елбасымыздың арқасында. Енді бүгінгі күні мүмкіндік көп. Демек денсаулыққа көңіл бөлу керек. Денсаулыққа көңіл бөлу. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, Жұпар ханым, қазір қабылдайық. Сіз желдесіз? Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлематсыз ба? Мен мынау сізге приемға баруға бола ма деп сұрайын деген. Қайдан хабарласып отырсыз? Астанадан хабарласып тұрмын. Жақсы. Адресі керек еді. Ана мен баладан табасыз мені. Мен ана мен бала ұлттық ғылыми орталығында рефер орталығының меңгерушісі болып қызмет істеймін. Сол жерден келіп сұрасаңыз, мен тауып береді сізге. Енді қазір сізді тікелей эфирден көргеннен кейін, әрине өзіңіздің алдыңызға барып, кеңес алғысы келіп отыр ғой деп ойлаймын біздің. Ешқандай оның несі жоқ, иә. Енді әңгімемізді осы жерден үзе тұрып, тақырыбымызға тұздық болар бейне үзікке назар аударсақ, одан кейін әңгімемізді қайта өрбітеміз. Әйелдердің жыныс мүшелері аурулары сыртқы, ішкі жыныс мүшелерінің зақымдануы, қабынуы, ісінуі, қатерлі не қатерсіз ісікке шалдығу салдарынан туындайды. Әйел жыныс мүшесі ауруларының ішіндегі ең жиі кездесетіні қабынудан болады. Қазір зәміршілі береміз дейміз, ұрық жетілмей қалады, іште жатып. Жетілмей қалады, ұрық. Қазір 100 адамның 70-і сондай аурумен келіп түседі. Сосын экологический процесс шығар, неше түрлі фастфуд, чипсы жейміз, ол да может әкеп соқтырады. Сосын үшіншісі инфекция ғой, основной. Сосын енді где-то 20% может быть ұрық жетілмей қалуы, может наследственный дейміз. Әйелдер көп жағдайда түрлі ісік ауруларына 40 жастан асқанда шалдығады. Аналық бездің ісіктері қатерсіз және қатерлі болып бөлінеді. Қатерсіз ісіктің ең жиі кездесетін түрлері фолликулярлық киста, эпителиалдық киста, сары дененің кистасы. Ал қатерлі ісіктің ішіндегі ең жиі кездесетіні саркома. Бұл аурулардың пайда болуына адамның жүйке жүйесі қызметінің бұзылуы, түрлі жұқпалы аурулар әсер етеді. Алдын ала қаралып, уақытында гигиенаны сақтау керек. Сосын поликлиникалық службаға профилактика береміз, жылына 2 рет барып көрініп тұру керек, профилактический. И обязательно ауырған кезде ғана емес, жай ауырмаған кезде де не бар, не жоқ деген көріну керек қой. Алғашқы етеккірі келеді ғой, содан бастап көріну керек. Егер 15 жасқа дейін етеккір келмеген жағдайда, немесе 7-10 күннен артық мерзімде келген күннің өзінде ауру сезімдері білініп, денеден қан кетсе гинекологтың тексерісінен өту міндетті. Суық тию мен жағымсыз әсерлер туған жағдайда да мамандар көмегіне жүгінген абзал. Мінекей өте қажетті керекті ақпарат алдық деп ойлаймыз. Ал енді аяғы ауыр келіншектердің, жүкті келіншектердің бүгінгі таңдағы басты проблемалары қандай? Жүкті келіншектердің ішінде енді көбінесе анемиямен, қаназдық дейміз. Содан кейін жаңағы бүйрек аурулары өте көп. Осы бүйрек ауру бар қыз келіншектер жеріктің кеш түрлері болады, гестоз дейміз, ауыр гестоздар. Жаңағы аяғы ісіп кетеді, зәрінде белок көп болады, сосын кейін қан қысымы қатты көтеріліп кетеді. Міне осындай жағдайда жаңағы бүйрек ауруының әсері болады. Сондықтан бүйрек ауруының негізі бар болған жағдайда екіқабат болмағанға дейін емдетіп қойғандары дұрыс қыз келіншектердің. Енді жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, ең кеңінен таралған ауру осы келіншектердің арасындағы қынап қабыну аурулары. Негізі бұл қынап қабыну аурулары білінбейді.
білінбей жүреді. Соның салдарынан ол үлкен жаңағы проблемаға алып келеді. Проблемаға алып келеді. Енді осы орайда қыз келіншектерге айына болмаса қанша уақыт аралығында профилактикадан өту керек? Сіздерге келіп алдын ала, мысалы, сондай үлкен ауруға ұласпас үшін. Көбісі мән бермейді ғой. Жаңа айтып жатырмыз ғой, қабыну аурулары өте көп қыз келіншектердің арасында деп. Осы қабыну ауруларының негізгі тікелей себебінің бірі осы жұқпалы аурулар. Жұқпалы аурулардың түрі көп қой, енді білесіздер. Ол әртүрлі болып бөлінеді. Трихомониаз, уреаплазма дейміз, жаңағы гонорея дейді. Өте көп түрлер. Микоплазмоз дейміз, уреаплазмоз. Бұның барлығы ол кейбір жағдайда әйелге де, ер кісілерге де ешқандай білінбеуі мүмкін. Әсіресе ер кісілер ешқандай байқамайды оны. Ал енді мынау қыз келіншектерден бөлінтілер болады, жағымсыз иісі бар. Содан кейін жаңағыдай ауырсынып, дискомфорт жағдайда болады да. Міне осындай жағдай болған кезде ол міндетті түрде барып дәрігерге көріну керек. Біріншіден қынаптан жағынды алады, содан кейін оны бактериологиялық тексеруге қарайды. Бактериологиялық тексеру дегеніміз мынау қандай оған антибиотик әсер етеді екен. Жалпы білесіздер, антибиотикті мынандай бесконтрольно бақылаусыз қабылдауға болмайды. Тек қана дәрігердің кеңесімен ғана қабылдау керек оны. Енді жалпы қыз келіншектер жылына бір рет акушер-гинекологтан ол міндетті түрде өтіп тұру керек. Ал жаңағыдай айттық қой, қандай да бір шағымдар болған жағдайда ол бірінші өзі ешқандай нені күтпей, жаңағы кезекті тексерілді күтпей келіп тексерілгендері дұрыс. Жұпар ханым, енді күніге өзіңіздің алдыңызға қаншама қыз келіншектер келеді. Ең басты кеңесіңіз қандай? Сол қыз келіншектерге айтады. Ең басты кеңесім, біріншіден қыз келіншектер өзінің денсаулығын күтсін. Егер қыз келіншек өзінің денсаулығын күтсе, одан біріншіден оның ері де таза болады. Ерінің де тазалығына қарасын, күйеуінің де. Содан кейін жаңағы дені сау бала туылады, дені сау әйелден. Ал енді жаңағыда қандай да бір ауру бар әйелдерден ол дені сау баланың туылуы. Енді туылып жатады, бірақ көбіне жаңағыдай ауытқулармен туылуы мүмкін. Енді тағы да қайталап айта кетейін қыз келіншектерге. Тек қана өздері тексеріле бермесін, міндетті түрде күйеулерін тексертіп тұрсын. Жылына бір рет уролог деген дәрігер бар, андролог деген дәрігер бар. Мен сондай дәрігерлерге апарып, қазір енді жаңа заман ғой біз. Қазіргі осындай бай қуатты заманда өмір сүріп жатырмыз. Оның мысалы барып көрінем десе, частный клиникалар бар, жаңағы жеке, одан кейін мемлекеттік клиникалар бар. Ешқайсысы да қарамаймыз деп айтпайды. Барлығын де тексеріп, диагнозын қойып береді. Енді Шымкенттен, сонау оңтүстіктен хабарласып отырған көрерменіміз бар екен. Құлақ түрсек, қайырлы таң. Енді Шымкенттен, сонау оңтүстіктен хабарласып отырған көрерменіміз бар екен. Жұпар апай, саламат. Сізге қояр сұрағым, сол медициналық, Астана қаласының медициналық дәрігерлерінің біліксіздігі ма, білмеймін, кішкене баламның, қызымның кеше нәрестесін әлі айы күн жетпей, сонымен дәрігерлер босандырып алды, өлі түрінде. Соны қалай болады екен, соны білмеймін, сізге қалай хабарласып болашақта сол қызымның денсаулығы, ұрпағы өсіп өнуіне мен алаңдап отқан ата-ананың біреумін. Қанша айлығында? 4,5 айлығында кеше сол сіздерде жатыр, бір неді, қай дәрігер неді жатқанды білмедім мен. Өте жақсы сұрақ, мына сұрағыңыз. Енді баланы, біріншіден балаңызды болашақта жақсылап емдетіп, тексертіп емдеткеніңіз дұрыс. Өйткені тағы да бала көтереді ғой. Енді осындай жағдай қайталанып қалмас үшін. Дәл осы болған жағдайдың себебі қандай да бір балаңыздың бойында әрине патологияның болуы мүмкін. Ол жайдан жай ішінде ешқашан өліп қалмайды нәресте. Нәресте демейміз ғой, енді жаңағы ұрық. 4,5 айлық бала 4,5 айлық енді ол балаға жатпайды. 4,5 айлық қазір енді қараңыз. Біз мынау 2008 жыл 1 қаңтардан бастап бүкіл мынау Всемирная организация здравоохранения дейміз. Сол организацияның бізге жаңағы берген критерийлері бар. 22 аптадан жоғары, 22 апта дегеніміз 5,5 ай.
сол 22 аптадан жоғары 500 граммнан салмағы жоғары болған жағдайда ғана біз оны күтіп ары қарай бала деп есептейміз. Ал енді 5,5 айға дейін болса, жаңағы келіншектен туып қалса, ол түсікке жатады. Ол босануға жатпайды. Енді 22 апта дегеніңіздің өзі негізі 5,5 ай деп отырмын ғой. Сол негізі өте бір жағынан дұрыс та емес. Өйткені ондай балалардың көбісі өздеріңіз білесіздер, уақытына жетпегеннен кейін мерзіміне, ол әрине мүгедектікке мүгедек болып жатады көбісі. Иә, мен Жұпар ханым кішкентай балам 6,5 айлық болып дүниеге келген, екінші ұлым. Енді өздеріңіз сияқты білікті дәрігерлердің арқасында қазір 9 жаста 10-ға келеді, 3-ші сыныпты бітірейін деп жатыр. Енді әрине дер кезінде көмек берілсе аналарға, балалардың да денсаулығын әрі қарай жақсарып кетуіне әрине үлкен мүмкіндік бар. Дамуы дұрыс па? Бәрі жақсы, бәрі жақсы. Тек салмағы аз болып өмірге келді, 800 грамм болып. Тамаша қазір. Енді 6,5 айлық балаға ұқсамайды. Енді бұндай жағдайлар қазір көптеген отбасыларында кездесіп жатқан жағдай ғой. Сондықтан да мен сіздерге, жалғыз мен ғана емес, барлық осы Қазақстанның ата-аналары сіздерге үлкен алғысын білдіреді. Аман болыңыздар. Сіздердің жақсы дұрыс кеңестеріңіздің арқасында дені сау нәрестелер өмірге келе берсін деймін. Рахмет, Гүлнұр ханым. Негізі білесіз бе, Наполеон, Муссолини барлығы шала туылған нәрестелер. Рахмет, Жұпар ханым, келгеніңізге. Акушер-гинеколог, медицина ғылымдарының кандидаты, жоғары дәрежелі дәрігер Жұпар Наханова бүгін біздің студиямызда өте көптеген көкейкесті сауалдарға жауап берді. Дәл қазір бізде шағын жарнама.